Елімізде демеу әлеуметтік волонтерлік жобасы қарқында дамуда. Бұл жобаның мақсаты ауыл тұрғындарына білікті, қолжетімді және тегін құқықтық, психологиялық және медициналық көмек көрсету. Әсіресе мұның шалға елді мекен тұрғындарына игілігі мол. Демеу әлеуметтік волонтерлік жобасы аясында Жалағаш ауданының Ақсу ауылына білікті мамандар арнайы барды. Олар ауыл халқына психологиялық, медициналық, құқықтық тұрғыда кеңес беруді мақсат еткен. Тұрғындардың көбі дефектолог, психолог секілді мамандардың көмегіне жүгінді. Ал логопед дәрігері тек кеңес қана бермей, үй жағдайында жасалу керек жаттығуларымен таныстырды. Жаттығу жасаймыз, кәне. Пахасатшы. Ха. Енді ха. Ха. Өзімізде осындай халыққа пайдамыз тиіп жатса, халық біздің жаңағы оң нәтижесін беріп жатса, осы жобаға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жаттығулармен, жаттаулармен, сөйлесу арқылы көбінесе тіл бұзылысын емдеп жатамыз. Тілге арналған массаждар арқылы. Сонымен қатар психолог-тренер Назира Мұханова бітіруші түлектермен кездесті. Жастарға білім алудың маңыздылығын айта отырып, өзіне сенімділікті арттыруға сенімді сөйлеуге баулыды. Қазір сіздердің миссияларыңыз, оқушының миссиясы не? Только білім. Ал ол мақсатқа, арманға жететін мақсаттың лестницаларында не тұр? Әрекет, әрекет және әрекет. Өңірімізде алғаш рет ұйымдастырылып жатқан шараға ауыл тұрғындары дән риза. Өйткені қалаға барып, ұзынсонар кезекте тұрып, уақыт жоғалтпай білікті мамандардың кеңесін алды. Мен негізінде менің тілім шамалы тұтық сөйлейді, сондықтан да логопед мамандарына кірдім және психолог мамандарына кірдім. Олар маған болашақта бұл аурудан және бұл дерттен қалай айығу керектігін түсіндірді және де қалай сөйлеу керектігін. Соның арқасында мен мысалы осы кезде камераға ешқандай да ұялмай, қысылмай сөйлеп тұрмын. Осындай жобаны алып келіп жатқан осы ағаларға алғысым шексіз. Жалғыз бізге ғана емес бұл жоба. Ауылдың тұрғындарына да, ауылда сырқа қарай шығалмайтын мүмкіндігі аз, көріне алмай жүрген кісілерге де үлкен көмегін тигізді деп ойлаймын және де солай болып жатыр. Мен екі немеремді әкеп көрсетіп жатырмын. Мамандардың істеген шаруашылықтары көңілден шығып ұнаватыр. Бәрі де осыдан енді бұдан да көбейіп бізге келіп тұрса екен жиі балдарымызды көрсетіп. Мен екі балам науқас тұғын, мен психологқа көріндім, логопедке көріндім. Бәрінің нелері маған ұнады, шешілмей қалғандарын көмек береміз деп жатыр. Рахмет. Биыл мына 11-ші класс бітіргелі жатыр классым. 11-ші кластың оқушыларына мына психологтың берген тренингінің пайдасы зор деп ойлаймын. Ауылдың бүкіл халқы мына психологпенен, логопедпен келіп өздерінің ақыл кеңестерін заңгерлермен ақыл кеңес алып жатыр. Енді бұл кісілердің беріп жатқан ақыл кеңестеріне халықтың көңілі толып, өздеріне керекті ақпараттарын алып жатыр. Демеу жобасын алдағы уақытта кең ауқымда, ұзақ уақытта болатынға біз жоспарламақпыз. Сол төңіректе осы Қызылорда облысын, Сыр өңірін нәтижесін жақсарту, халықтың мәселелерін шешімін табатындай осы мамандардың ауылға келу себебі осы қажет ететін халықтар осы ауданға емес, облысқа емес, осы жақтағы пайдаланатын тегін кездесулерді еркін өздеріне қажет ететін мамандықтарды тегін пайдаланып қалу. Жалпы жоба шеңберінде осы уақытқа дейін Қармақшы және Жалағаш ауданының бірнеше ауылында кездесу ұйымдастырылған. Алдағы уақытта өзге де аудандарда жобаны жалғастыру жоспарда. Жансай Әтілеу, Сырым Мөтегенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.